Арғаталарынан сабақтаса келіп, тектілік пен төреліктің төріне шыққан Керей мен Жәнібек хандар, сонау 1465 жылы, тіршілік көзі қосызын Шу мен Талас алқабында, алғаш рет ресми түрде Қазақ хандығын құрып еді деп жазады Егемен Қазақстан газеті. Қазақ өз алдына ел болып, отау тікті, шаңырағын көтерді. Яғни ата заңымызда жазылғандай, біздің әу бастағы демократиялық басты құндылығымыз бостандық, еркіндік, тәуелсіздік деген ұғымдармен астасып жатыр. Қазақ хандығының өркендеуіне Қасым хан, Хақназар хан, Тәуекел хан, Есім хан, Тәуке хан, Әбілқайыр мен Абылай хан және Қазақ үшін жан аямай күрескен соңғы Кенесары хан көп үлес қосты. Олардың есімдері тарихта алтын әріптермен жазылып, ұрпақтан ұрпаққа тарай берер хақ. Жауынгерлік қолбасшылық қабілетімен қатар ел бірлігіне қол жеткізе алған Қасым хан Қазақ хандығы тарихында конституция құдіреті бар. Қасым ханның қасқа жолы деп аталып, ел бірлігіне, мемлекет тұрақтылығына зор қызмет жасаған заң қабылдады. Осы ізбен халыққа жеткен Есім ханның ескі жолымен, әз тәукенің жеті жарғысында заңнамалар бірін-бірі толықтырып, бүгінгі конституцияның қабылдануына негіз болды. Қазақ қоғамында ертеден-ақ билер соты деп аталатын ел басқарудың тамаша демократиялық жүйесі қалыптасқанын баршамыз білеміз. Ел тарихы мен әдебиетінде Дешті Қыпшақ дәуірінде Жошы ұлысы, Қазақ ордасы, одан кейінгі патшалық Ресей дәуірі кезінде Қазақ арасынан суырылып шығып, билік айтқан, билердің сол кездегі негізгі рөлі заңгерлік және бітімгерлік. Міне осыларды саралай келгенде айтарымыз, ежелгі антикалық дәуірден бері жалғасып келе жатқан билер дәстүрі заман өзгерген сайын өзгеріп, жаңарып отырғанымен негізі міндетті талаптары сол қалпында. Қазақ елінің мемлекеттік құрылым жүйесінің, ата заңының, құқықтық мәдениетінің қалыптасып, дамуына өлшеусіз үлес қосқан билердің орны қашанда биікте дейміз. Қазақ хандарының дипломатиялық байланыстары туралы монография жарық көрді. Қазақ хандығының 550 жылдығына орай тағы бір туынды жарық көрді деп жазады Алаш Айнасы газеті. Қазақ хандығынан мәңгілік елге атты жаңа кітап Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде өткен ғылыми тәжірибелі конференцияда таныстырылды. Авторлар өз еңбектеріне шығыстық тарихи қолжазбаларды арқау етіп, үш тілде жазып шыққан. Яғни бұл кітапта Қазақ хандығының қалыптасу, өркендеу кезеңдері жан-жақты қамтылған. Осы орайда ғалымдар 15-ші ғасырдан бергі ауқымды тарихи деректерді ортаға салды. Қазақ хандарының дипломатиялық байланыстары туралы ғылыми монографияларын жариялаған. Айта кетейік, елдің маңдайалды ғалымдары бас қосқан алқалы жиынға шет мемлекеттердің арнайы өкілдері де қатысты. Уәлихан Қалижанов, Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясының мүше корреспонденті. Бұл ой ақылдасу үшін қажет болды. Сондықтан осы конференцияны ұйымдастырып отырмыз. 5 институционалдық бағдарламасының да бір көзі осы мәңгілік ел концепциясын жасауға арналған. Осы орайда тарихи жолды бағамдап қана қоймай, болашақта не істеуіміз керек деген мәселелерге қатысты саясаткерлер көзімен, ғалымдар көзімен ортаға ой тасталып, жақсы деректер келтіріледі деп ойлаймын. Біртұтас Қазақстан және Жұмабек Тәшенов атты мақала Қазақ Үні газетінде жарияланды. Бүгінгі еліміздің ұн экспорттаудан бірінші, аластық экспорттаудан алдыңғы бестіктің қатарына кіруіне негіз болған жарты ғасырдан артық тарихы бар. Тың және тыңайған жерлерді игеру жобасының 1954 жылы басталғаны белгілі. Қазақ жерінің құнарлы топырағынан астық өндіру патша үкіметінің кезінде жоспарланған. Астық өндірумен бірге мұжықтарды жаппай қоныстандырудың төте жолы да болғандықтан КСРО-ның стратег басшылары осы жобаға қаржын аямай салды. Тың игеру Қазақстанның әлеуметтік экономикалық жағдайының артуына ықпал жасады. Ақтөбе облысының партия комитетінің экономист жас бірінші хатшысы Жұмабек Тәшенов 1923 жылы күзде Мәскеуде өткен одақтық партиялық кеңесте тың игерудің әлеуметтік экономикалық жағынан маңыздылығына ерекше тоқталып, қуаттаған еді. Астанасы Ақмола қаласы болған тың өлкесінің өз алдына партия комитеті мен атқару комитеті келе Мәскеу тағайындаған бірінші, екінші хатшылары, төрағалары және өз алдына бюджеті болды. Тың өлкесіндегі осы облыстарда қазақ тіліндегі барлық облыстық, аудандық газеттер жабылып, олардың орнына бір ғана тың өлкесі газеті пайда болды. Жұмабек Тәшенов республиканың саяси экономикалық дамуына басшылық жасаған жылдары қазақ мемлекетінің аумақтық тұтастығының сақталуына көп еңбек сіңірді. Маңғыстауды Түркменстанға қосу жөніндегі ұсыныстарға тойтарыс берді. Тың өлкесіне біріктірілген солтүстік облыстарды Ресейге, оңтүстік Қазақстанның мақта егетін аудандарын Өзбекстанға беруге қарсы шықты деп сол кездегі шындықтан қысқа ғана дерек берсе, осы оқиғалардың бел ортасында жүрген Әди Шәріпов халқымыздың тамаша шұрайлы жерін бір қатерден аман сақтап қалғанның куәсі болған біз деп жазады естелігінде. Сондықтан әрбір ісі аңыздар мен дастандарға бергісіз асыл еліміздің тарихы саяси бағасын бергізіп, Тәшеновтің ерлікке толы асқақ рухын жастарымыздың жүректеріне сіңіріп, болмаса да ұқсап бағуға баулу
ұлт тарихын зерттеуші зиялыларымыздың қасиетті борышы һәм міндеті болмақ.